Алматыда президент төрағалығымен жедел штаб отырысы өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев бүліктен кейін қалада қандай жұмыстар істеліп жатқанын білу үшін арнайы барды. Қарақшылар қаланың астан кестеңін шығарған мыңнан аса кәсіпкерлік нысан жарамсыз болып қалды. Әкімдік ғимараттары да бүлінген, сондықтан ондағы шенділер әкімдікке қарасты ұйымдарға қолқа салып, солардың ғимаратына уақытша жайғасыпты. Отырса президент ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымынан келген бітімгерлердің ертең елден шыға бастайтынын айтты. Содырлары сойқан салғанда көрші елдерден көмек сұрауға мәжбүр болдық деді. Есесіне қосымша күш тартылғанын білген ланкестер райынан қайтып кейін шегінді. Қасым-Жомарт Тоқаев қысылтаяң шақта қол үшін созған мемлекет басшыларына алғыс айтты. Завтра начинается организованный вывод миротворческого контингента ОДКБ. Ертең ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бірлескен бітімгерлік контингентін елден шығару жұмыстары басталады. Мен тиісті мемлекеттердің басшыларымен сөйлестім. Осы сәтті пайдаланып, осы бірнеше күнде жүргізген ауқымды жұмыстар үшін контингенттің басшылығына алғыс айтам. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы бітімгерлік контингентінің Қазақстанға, соның ішінде Алматыға келгені жалпы еліміздегі жағдайды тұрақтандыруда үлкен рөл атқарды.